Қарадым, солай да солай қарағым, 30-дан асып барамын. Дәл маған қойылған ән екен. Рахмет. Енді қайырлы кеш барлықтарыңызға. Жігіт болғанымда мүмкін мен футбол жайында айтар ма едім, гараж жайында айтар ма едім. Қыз бала болғандықтан енді мен айтатын әңгімем көбінесе дастархан. Бәріміз де қонаққа барамыз. Және де бірақ та қазақ өзі халқы аз отырып көп сынап кететін халық. Сондықтан да сондай сындардың хит парадын тізіп алып келдім. Тыңдап көрейік, иә? Бауырсақтары ше, ашып кеткен бе, қамыры жабысып тұр. Біреуін ауыз тидім де қойдым. Сен де сөйттің бе? Міндетті түрде айтылатын сөз. Ужас, құдайдың маечка пакеттерін аяғаны ма? Кәмпит, сәмпит салып алайық деп едік, дым бермеді ғой. Жұрттың әкелген шоколадтарын қойып, қойып осылай құтыла салады. Сөйтіп жұрттар байиды, е? Шымкенттен болғасын оған палауымды көрсетуге ұялып жүр едім. Өзінікін көрдің бе? Е? Фу, Баян сұлудың кәмпиттерін салып, салып қоя салыпты. Қыздардың айтатыны, екі ақ түрлі салат жасапты. Міндетті түрде, иә? Горящий суып кеткен, сіңділері сам-сам етіп жүре бермей, сондайларын қарамай ма, не істеп жүр өздері? Дым шай іше алмадым, дұрыс шай шықпапты. Қойшы, шайыңды дұрыстап ішейік үйде. Иә? Коллективі дым әкелген жоқ. Ана бір люстраны алып келіпті. Үй жоқ адамға сондай люстра әкеледі ме? Фу, мүлде ойламайды, иә, ештеңке. Асқан еттер арық, иә? Е? Мүлде сатып алған ба, өзі немене істеген? Сойып алған ба? Айтылатын сөздер. Арзан арзан напитоктер қоя салыпты. Осы адамдарды айтам, иә, тойханаға заказ бере салмай ма, қонақ күте алмайтындары бар. Қазір столды осылай жасайтын болған ба? Бәрін кіттай кіттайдан қойып, 3 кәмпит, 4 вафли, немене сол жерде отырып санап-санап алдым. Көтеніне қарамай жылқының етін асыпты. Біздерге бәрібір, біз тойып жеп алдық. Еттің нанын өздері елемеген, арзу сатып алыпты. Сол жақсы болды ғой барлығына. Тастай ау, келіндері тастай, колбаса сырды кескендерін көрдің бе? Ар жағынан мен көрінемін ғой, мен көрінем. Заказ берген қымыздары ашып кетіпті. Ана Жанарқаның қымызын алдыртпай ма? Дұрыстап алғасын. Және де міндетті түрде үйге келген кезінде бізді күтіп алатын кішкентай балалар. Не әкелдің, не әкелдің деген. И құдай, не әкелдік, сол баяғы дүкеннің ана пирогы, алма салма болды. Сол, рахмет. У губ твоих конфетный, конфет.